Қазақстанда электр самокат пайдалану ережесі әзірленеді. Бұл туралы ішкі істер министрлігі әкімшілік полиция комитет төрағасының орынбасары Серік Түсіпов хабарлады. Оның сөзінше қолданыстағы заңға самокаттар, электр самокаттар мен скутерлерді пайдалану бойынша өзгерістер енгізілмек. Яғни бұл қозғалыс құралын пайдаланатын адамдардың құқықтарымен қатар міндеттері жазылады. Сондай-ақ ішкі істер министрлігінің өкілі соңғы 9 айда 9000-дай жол көлік апаты болғанын айтты. Салдарына 1265 адам қаза тауып 11780 адам жарақат алған. Апаттың негізгі себебі жол ережесін ескермеу. Жол көлік оқиғалардың үштен бірі жылдамдықты асырудан болып отыр. Осында 2833 оқиғадан 527 адам қайтыс болды. 4000-ға жуық адам жарақаттанды. Жол апатынан қаза тапқандар мен жарақат алғандардың әр төртіншісі жаяу жүргінші.